Американдық проспект әрі нокаутер Вирджил Ортис кіші Даниар Илиусынов пен кездесуден қорқады. Мұндай мәлімдемені Матчрум боксинг промоутері Эдди Хирн хабарлады. Ол қос бокс арасындағы кездесуді ұйымдастыру үшін қолдан келген дайымапты. Алайда Ортистің промоутерлерде Дазн платформасы да бұл жекпе-жекті қандай да бір себептермен ұйымдастырғысы келмейтін көрінеді. Мен Golden Boy Promotion және Дазынға Даниэль мен Вирджил Ортисті рингте жолықтырайық деп қолқа салдым, алайда олар мұны қаламайды. Бас себептердің бірі боксшының Илиусынов пен кездесуге жүрегі дауламайтын секілді. Даниэль соңғы кездесуінде Индонганы тамаша стилде табылды, ол қазірдің өзінде үлкен сындарға дайын. Бұл жігіт 147 фунтта барлық былғар қолғап шеберлер үшін үлкен бас ауыртар мәселе болып тұр. Қазірдің өзінде оның зор қадамын жасағанын көріп отырмыз. Ол сәуір айында рингке оралады, деді Хирн. Осы ретте Даниар Өзбекстанында бокстасады ма деген сұрақ ойға келеді. Өйткені Эдди Хирн тура осы сәуір айында көршілес елде бокс кешін өткізеді деген сыбыстар тарады. Бұл ретте қазақстандық боксшының да Өзбекстанда оның үлкен басшысы кеш өткізсе бокстасуы заңдылық емес пе? Бұл сұрақтың жауабын Даниардың менеджері Зия Алиев берді. Әзірге нақты мерзім жоқ, келіссөздер жүруде. Өзбекстандағы шоу туралы айтар болсам, менің білуімше олсын туралы нақты келісім жоқ. Өзбекстан тарапынан қызығушылық бар деп естідім. Бірақ бұл нақты ақпарат емес. 100%-ға деп айта алмаймын, бірақ Даниэль ол жақтағысынға қатыспайды деп сөзін қайырды Алиев. Несі бар, сәуір десе сәуір, оған да көп қалған жоқ. Эдди Хирнның өзі осы мерзімде Даниэль рингке оралады десе, ол солай болатын шығар. Демек, жақын уақытта одан жаңалық күтетін боламыз. Ал аса ауыр салмақта жеңіліс көрмей келе жатқан жерлесіміз Жан Касабуцкийдің қарсыласы ауысқандығы баршаға мәлім. Ол чехиялық боксшы Павел Соурмен кездесуі керек еді. Алайда соңғысы ковидке шалдығып кездесуге шықпайтын болды. Ал оның орнына енді жерлесімізге қарсы тіптен қауіпті нигериялық Оноре де Эвариеме шығады. Ол кәсіпқой рингте 19 кездесу өткізген, бір кездесуінде жеңілген, сондай-ақ 17 бәсекесін нокаутпен аяқтап отырған. Бір сөзбен айтқанда жарқын нокаутер. Өз кезегінде Жан да оңай емес. Ол 14 рет рингке шықты, бәрінде жеңіске жетіп, 13-ін нокаутпен аяқтады. Десе де Касабуцкийді зерттеп жүрген неміс маманы Ральф Шмидт алдағы сынға өте алаңдаушылықпен қарап отыр. Соурмен кездесу болмайтын өкінішті, бұл қызық сын болар еді, бірақ оның орнына шығар боксшы тіптен қауіпті. Оноре де Эвариеменің статистикасын қараңызшы. Бір ғана сынды төрешілер шешіміне жеткізген. Ол жойқын күшке ие спортшы. Иә, ол жылдан артық рингке шықпады, бірақ ол қазір аш әрі ашулы. Оның үстіне бойы да 10 сантиметрге ұзын. Годзилла қандай боксшыға болмасын үлкен қауіп, дейді Шмидт. Бұл алыптар айқасы 20 ақпан күні Германияның Гамбург қаласында өтеді, ал бәске WBA International вакантты белбеу тігіледі. Африкалық үшін бұл Германиядағы дебют болмақ. Годзилла деген лақабаты бар Эвариме мансабын 2010 жылдың желтоқсанында бастаған. Индонезияда дебютін өткізді. Ал ол көбіне Гана, Нигерия және Аргентинада өнер көрсетті. Соңғы рет 2019 жылдың желтоқсанында рингке шығып, аргентиналық Ариэл Эстебан Бракамонтені нокаутпен ұтты. Касабуцкийдің еншісінде дәл қазір супер ауыр салмақтағы IBO Интерконтинентал белбеуі бар екендігін айта кетейік. Сондай ақ тағы бір ауыр салмақтағы боксшымыз белсене бастады. Бірінші ауыр салмақта өнер көрсететін жеңілмеген Али Балоев қандай боксшымен болмасын кездесуге дайын екендігін білдірді. Ол Инстаграмда: «Жарқын сөздер айтып мақтанғым келмейді, бір нәрсе айтайын, мен кіммен болса да шығуға даймын», деп жазба қалдырды. MTG Қазақстан промоутерлік компаниясының боксшысы соңғы рет өткен жылдың тамыз айында бокстасқан болатын. Ол кезде белорус Юрий Быхавцевті төрешілер шешімімен жеңді. Бейнематериал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңырау шаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Сонымен қатар бұл бейнематериалды түрлі әлеуметтік желілер арқылы таратуларыңызды сұраймын. Уақыт бөліп тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.